Алтынсарин ауданында тағы бір ауыл газбен қамтылды. Өлке орталығына іргелес орналасқан үлкен Чураков елді мекеніне көгілдір отын берілді. Ауылды табиғи газға қосу рәсіміне облыс әкімі қатысып, тұрғындарды қуанышымен құттықтады. Олар бұл күнді ұзақ күткен еді. Сондай-ақ Құмар Ақсақалов бірнеше нысандар алып, халықпен кездесу өткізді. Бұл бірлігі бекем, тірлігі берекелі үлкен Чураков ауылы. Аудан орталығынан 3 шақырым жерде орналасқан елді мекенде мыңнан астам халық тұрады. Мұнда жол, ауызсу мәселесі әлде қашан шешімін тапқан. Осы жолы ауылға табиғи газ тартылды. Жоба құны 900 миллион теңгеден асады. Осылайша 415 тұрғын үй көгілдір отынға қол жеткізді. Ауыл тұрғындарын шын жүректен құттықтағым келеді. Енді үлкен Чураков ауылында өмір сүру одан әрі жайлы бола түспек. Бұл жобаны біз бұрыннан жоспарладық, кейін қаржыландыруды күттік. Енді міне іске қосып жатырмыз. Мемлекет басшысының тапсырмасымен Ақтөбе қаласынан Қостанайға дейін магистральды газ құбыры салынады. Бұл көптеген елді мекендерді көгілдір отынмен қамтуға мүмкіндік береді. Газды алғашқылардың бірі болып, Дінскейлер отбасы үйіне кіргізіп алған. Олар бұл күнді 30 жылдан астам уақыт күткен. Отағасы Анатолий енді отын жарып, көмір жағу машақатынан құтылғанына қуанады. Жұбайы Галина да бұл үлкен қолайлылық тудыратынын айтады. Наши односельчане неоднократно писали нашему главе письма, приезжали к вам на прием, да? И вы услышали наше желание, нашу мечту. Бұдан соң Құмар Ақсақалов Алтынсарин ауданында жаңадан ашылған демалыс базасына барды. Нысанда келушілер үшін барлық жағдай жасалған. 15 адамды қонақ үй мен мейрамхана да бар. Мұнда бір күн түнеу 25 мыңнан басталып 40 мыңға дейін жетеді. Демалушылардың арасында арнайы Атырау облысынан келгендер де бар екен. Мұндай ұнады. Өте жақсы. Жақсы қарсы алды, жақсы демалып жатырмыз. Ауа таза. Балдар да вольный, балдар ойнайтын жер бар. Бәрі. Бүгінде Алтынсарин ауданында 113 адам баспана кезегінде тұр. Олар үшін 4-2 пәтерлі үй салынып жатыр. Облыс әкімі жасаған сапары барысында құрылыс жұмыстарымен де танысты. Кезекте тұрған азаматтар, очередьте тұрған азаматтарға жаңағы сол әрбір ауданда, әрбір ауылда олар бар, қаладалар да бар. Солар жаңағы сол мемлекет қаражатымен салынып жатқан және сатылып жатқан сатып алатын үйлерді біз тапсыратын боламыз. Етен келген адамдар, қонған адамдар етен сапасы жөнінде қандай сұрақтарды көтермесін. Сондай ақ Құмар Ақсақалов тұрғындармен де кездесу өткізіп, оларды толғандырған сауалдарға жауап берді. Жергілікті әкімнің есебін тыңдады. Соңғы бірнеше айда ауданда макроэкономикалық көрсеткіштердің оң динамикасы байқалады. Облыс әкімі жиналған халықты инвестициялық жобалардың іске асырылу барысымен таныстырып өтті. Жанар Ержанова, Алексей Руденко, Қостанай телеарнасы.